Құрметті достар, қазіргі таңда әлеуметтік желілерде түрлі эстафеталар көбеюде. Солардың ең танымалы бүйтіп биле би эстафетасы. Сонымен қадірменді көрермендер, бүгін біз қызықтаймыз бағдарламасында осы эстафетаны қайталамақпыз. Бірақ біздің бүйтіп биле эстафетамыздың ерекшелігі ол рекордтық болмақ. Әдетте бір адам, екі адам, үш адам істейтін болса, бүгін бізде қызықтаймыз бағдарламасында бұл эстафетаны 60 адам жасайды. Сонымен құрметті достар, бүйтіп биле, қызық тайм стайл, біз бастаймыз! Кеттік пе? Кет! Құрметті достар, бүйтіп биле, бүйтіп шапалақтарыңызды! Рекорд орнатылды қызықтаймыз бағдарламасында, бүйтіп биле эстафетасынан. Ең басты түсіріліп алды ғой, бауырым. Түсірдің ғой, телефонға. Түсірдім. Жарайсың. Кән, көрсетші. Жақсы болып шыққан сияқты мына. Қазір жігіттер. Қайтып жүрейік пе? Жақсы шыққан сияқты. Жақсы ма? Өп, кән. Өп, базар жоқ. Болды, рахмет бауырым. Кете бер. Рахмет. Давай, жақсы. Аха, жақсы. Телефон қалдырып кетсейші. Жақсы. Құрметті достар, рекорд құтты болсын. Қызықтаймыз, құттықтаймыз. Қызықтың барлығы бізде, ендеше біз бастаймыз. Ал дәл қазір, құрметті достар, осы рекордты орнатуға бізге көмектескен досымызды шақырайық. Қарсы алыңыздар, Бейбіт Қошқалиев! Кәне! Бүйтіп биле деген Бейбіт Қошқалиев, бүйтіп биле деген Мұрта Бегерген болады, бүйтіп биле деген Марат Оралғазин, бүйтіп биле деген Бүкіл Сау! Қошеметтеріңіз, әнге жақын, биге жақын. Рахмет, жігіттер, ассаламу алейкум. Досымыз Бейбіт Қошқалиев, шапалақтарыңыз. Құрмет достар, бүйтіп билейтін Бейбіт Қошқалиевқа бүйтіп шапалақ ұру керек. Кәнеге! Бүйт шапалақ ұру. Қош келдіңіз. Рахмет, жігіттер. Көргенме қоныштымда сіздерді. Біріншіден сіздің жаңағы Инстаграмда жасаған эстафетаңызға өзіміз тәнтіміз, тіпті өзіміз қосылып кеттік. Керемет. Қалай, ұнады ма? Ұнады, әрине. Негізінде осы эстафетаны желіге шығару идеясы қайдан туындады? Онда ой болған жоқ, жаңа бір досымыз, жан дос деген досымыз өзі шығарып, содан адамдардың бәрі түсіріп, маған жаңадай неге жеке неме жіберіп кетті. Содан кейін ойладым, неге шығармасқа? Өткен. Бірақ тым көп болып кеткен сияқты, кейбір адамдар уже шаршап. Шаршап билеп жатыр. Бүйтіп биле. Ұйықтап билеп жатыр ма? Содан ой туды, жаңа біреуіне мүмкін бір сыйлық берейін. Әрине, бәріне сыйлық бергім келеді, бірақ... Қалай енді қазір дайынсыз ма 60 адамға сыйлық беруге? 60 адамға сыйлық беруге дайынмын, билеп беремін десе. 60 адамға билеп сыйлық бере салайын деп тұрсың ба сонда? Солай беремін. Ал негізінде сыйлық егер анықталды ма? Иә, бір әжемізге бергем. Ол ең, яғни көнсе жаңа кішкентай сәбилерден келді, сосын жаңа өзіміз сияқты жастардан. Бірақ әже, жаңғыз әже болғаннан кейін жаңа көп лайк, көп жаңа көрерменге ие болғаннан кейін сол кісіге таңдады. Яғни кішіден бастап үлкенге дейін бұл эстафетаға қатысқан болады. Не, құрметті достар, анықтап кетейік, әлеуметтік желіде отырмайтын адамдарға. Негізінде әлеуметтік желіде жақында ғана Бейбіт эстафет жариялаған болатын. Оның шарттары бойынша Бейбіттің бүйтіп биле әніне әртүрлі қимылдармен видео салу керек болады. Қызық болу керек болды. Иә, дұрыс. Нәтижесінде бүкіл Қазақстан белсенділігін танытып, бұл эстафетаға қатысып кетті. Қарап отырсаңыздар, Инстаграмда Бейбіттің лентасын ашып жерсең, бірден соң бір әйтеуір бүйтіп билеп жатқан қазақстандықтар. Әрине, бұл керемет. Демек, бұл қазақстандықтардың позитивке деген көзқарасы, көңілді көтеруге деген көзқарасы деп ойлаймын. Қошеметті достар. Әрдайым осылай белсенді болайық, бір-біріміздің көңілімізді көтерейік. Және де айта кететін нәрсе,
Бұл эстафетаға қанша адам қатысты, қанша видео келді? 500-дің үстінде. 500-дің үстіне келді. Сенесіздер ме? Ол бейбітке келгені, келмегені қанша? Дегенмен осы эстафетада дәл қазір кімнің жеңгенін біліп отырмыз. Ол кісінің атын білесіз бе? Әжен атын сұрамапты ау. Жарайды. Деп тоқ қат. Сұрамай бере бере дегенсіз. Ендеше құрмет достар, қошеметпен экранда осы эстафетаны жеңіп алған әжеміз. Көрейік видеосын. Керемет әже, е? Бәрі келді. Тамаша. Әжеміздің биін қайталап бере аласыз ба? Қайталап бере алам. Кәнеке, музыканы қосайық. Дәл қазір бүйтіп биле, әже стайл, бейбіт Қошқалиев, кеттік. Өзің стилінде. Енді тойдың стилінде, тойдың стилінде кеттік. Тойдың стилінде кеттік. Тойдың стилінде кеттік. Енді дискотекада четкі жігіттердің стилінде. Енді дискотека емес, тойда өте беделді ағалардың стилінде кеттік. Енді бейбіт Қошқалиевші тағы бір рет кәне кеттік! Браво! Мәне, құрмет достар, жаңа ғана біз сіздерге қалай билемеу керек екенін көрсеттік жалпы барлық жерде. Осындай, мінекей әлеуметтік желіде вирус бар, бүйтіп биле деген. Дегенмен бұл вирус қайналардан бұрын әннің өзіне келейік, е? Иә. Бұл әннің авторы кім? Авторы менің сол продюсерім, досым Ғалымбек Гоша. Аха, музыкасының авторы. Сөзі Ерболат Қарақойшы. Бірақ мына бүйтіп биле деген жері Қуаныш бар ғой, Назаров рэпер. Біздің бағдарламаға келген Қуаныш. Естеріңізде ме? Соның сөзі. Ақтаулы. Ақтау қаласынан қарапайым қазақтың қарабаласы Қуаныш Назаров. Бірақ сөз ғой. Бірақ сөз. 2017 жылы шықты, неде? Қазан айында. Бірақ 2018-де мені осы кеше ғана ғой, жарық көріп тұрған жоқ, яғни осы халыққа тез тарап кетті да. Біз ойлаған жоқпыз, олай болады. Бір сөз болса да қандай хит сөз. Қалай тарап кетті? Осы сөздің арқасында ән кәдімгідей тарап кетті ғой. Сол рахмет үлкен бүкіл қатысушыларға, жалпы себепкерлерге. Сондықтан менің ойымша өнердің кені халық қой, сондықтан Назаров Қуаныш сияқты қарапайым халықтың арасында жүрген өнерпаздарымыз дамы берсін, өсе берсін, мінекей осындай. Бірақ сөзбен кәдімгідей бейбіттің өлеңін жайнатып жіберді, лаулатып жіберді. Әннің аты Лаула, біле білсеңіздер. Қошеметтеріңіз, Назаров Қуаныш сәлем, Ғалымбек композитор сәлем, әндеріңіз керемет. Жұрттың қалай билейтінін көрдік, бүкіл халықты билеттің. Дәл қазір, құрметті бейбіт, сізге шағын сюжетіміз бар. Бұл сюжеттің мәнісі жалпы бүйтіп билеме деп атадық. Тойда болсын, қай жерде жүрсең де қалай билемеу керек екенін көрсетеді. Ендеше барлығымыз экранға назар аударайық. Бүйтіп билеме айдары арнайы бейбіт Қошқалиев үшін. Бүйтіп билеме, бүйтіп билеме, бүйтіп
Керемет. Негізі осы кейбір тойларда осындай ерсі билер болады, оған қалай қарайсың жалпы? Енді әрине адам көңіл көтеру керек, бірақ... Жоқ, негізі көңіл көтеру керек, бірақ мына со тойға келген адамдар өздері для себя түсіріп алады ғой, өздері үшін. Бірақ желі кетіп қалды сол. Сол ғой. Дәл өзі, құрмет достар, мінекей сіздерге ешкім билеме деп жатқан жоқ. Билеу керек, көңілді көтеру керек, бірақ оны жария етіп қайтесіздер. Ол басқа біреу күлкінішті көрінеді ғой. Басқа біреу күлкінішті көрінеді. Ағайындар үшін, о, біздің дам Түгенбай билеп атыр деп мәз боламыз ғой. Түгенбай үшін. Иә. А бірақ халыққа Түгенбай танымайды. Ұят болып қалады жаңа. Мінекей дұрыс шешім, дұрыс шешім. Шешіп беремін ғой бүгін. Шешіп бер. Шешілмей жатқан мәселе болса, бейіпке хабарласыңдар, барлығын шешіп сай. Кез келген жалпы өнер тәрбиенің көзі болу керек деп ойлаймыз. Еркебұлан екеуміз. Сондықтан мінекей сіздің бітіп биле атты эстафетаңыз кәдімгідей жұртқа таралып кетті. Бірақ дегенмен бұның бір тәрбиелік мәні болу керек деп ойлаймын. Сондықтан осы эстафетаны біз кішкене модификация жасап, түрлендіріп, өзгертіп, бүкіл Қазақстанға емес, бүкіл Қазақстанның қыз-келіншектеріне арнайын деп отырық. Дәл қазір біздің эфирде бітіп иле эстафетасы. Қарсы алыңыздар. Қыздардың би билеген емес, нан илеген көрдік, қалай екен? Енді бит-бит бәрін жасап соғады негізі. Бит илеп соғады, бит билеп соғады. Тіпті бізге ана жаңағы эстафетада бір қыз болды. Жаңа бүйтіп орамалды тағып тастады да, сөйтіп эстафет жасап жүрді. Енді ол мысалы деймін да. Сол үшін қыздар тек қана бит биле бермей, сонымен қатар үйде бүйтіп илеп те жүріңдер, бүйтіп істеп үй жинап тұрсаңыздар. Насихатым сол енді. Тамаша. Рахмет. Қызық таймс бағдарламасына құрметті достар, барлығын бит-бит-бит істеп жіберетін Бейбіт Қошқалиев! Бейбіт Қошқалиев, қызық таймс! Алыстамаңыздар, бірер минуттан кейін біз жалғастырамыз. Қызық таймстың қызықтары дәл қазір. Бейбіт Қошқалиев! Сейх болады.